Ассалому алейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ершат Жаскелеңұлы. Және Нұрбекжан Келдіғызы. Қайырлы кеш, алдымен басы тақырыптар. Жыл тәмамдалып қалды, ал қазына қаржысы тағы да толық игерілмей жатыр. Әселім Әбілденова себебін біліп қайтты. Орал қаласында облыс орталығын жылумен қамтитын 5 энергиялық қазандықтардың тек 3-ші жұмыс істеп жатыр. Қазақстан Түркия мен Ресейді сабырға шақырады. Ресей елшісінің өлімі екі елдің арасындағы шиеленісті ушықтырып жіберуі ғажап емес. Жыл аяқталмай жатып, тағы да қазына қаржысы толық игерілмей жатыр. Қаржы министрлігінің мәліметінше, биыл 7,15 миллиард теңге игерілмей қалды. Бұл 11 айдың қорытындысы. Соның ішінде ең көп қаржыны игере алмай отырғаны сыртқы істер министрлігі. Ведомство 2,18 миллиард теңгені игермеген. Ал өңірлер бойынша ішкі жалпы өнім өсімін 1%-ға жеткізуде Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Маңғыстау және Қызылорда қалас қалып отыр. Үкімет басшысы бұл аймақтарда өнеркәсіп өндірісінің көлемі төмен болып отыр. Кірістер бойынша қарасақ, Батыс Қазақстан 95%-ға орындаған. Ал Нұрлы жол бағдарламасында берілген трансферттер бойынша орындалу Ақмола облысында 84, Атырау облысында 76,9, Маңғыстау облысында 83,13% құрап отырғандығын айтты. Дегенмен Бақытжан Сағынтаев жыл қорытындысы жаман емес деген баға берді. Үкімет отырысынан толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Баяғы жарта сол жарта жылды қорытындылағанда үкметтің айтар әні бір. Тағы да қазынадан тиісті салаларға бөлінген миллиардтаған қаржы игерілмей қалды. Бұл 11 айдың қорытындысы деп ақталған шенеуніктер. Алайда қомақты 7,5 миллиард теңгені қалған жартайда игеру мүмкін емес екені белгілі. Жалпы министрліктер 129 миллиард теңгенің орындалу мүмкін емес екендігін мәлімдеп отыр. Более 90% от общей суммы неисполнения приходится на неиспользуемый резерв правительства. Бұл ретте атқарылмаудың жалпы сомасының 90%-нан астамы үкіметтің пайдаланбай қалған резервіне 90 миллиард теңге және бюджеттік заңнама бойынша игерілмеген өнімдерге тиесілі. 7,5 миллиард теңге игерілмей қалған. Бұл шамамен өткен жылдың деңгейінде. Игерілмеген қаржының дені сыртқы істер министрлігіне тиесілі 2,18 миллиард теңге. Астана саммитінің өткізілмеуінен қалған қаржы. Ішкі істер министрлігі 1 миллиард теңгені құрылыс жұмыстарының уақытылы орындалмауынан игере алмай отыр. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі 1,2 миллиард теңге, білім және ғылым министрлігі 0,6 миллиард теңге. Мұнымен қоса қаржы министрі 2016 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылаған кезде қосымша бөлінген қаражаттан тағы да 2,13 миллиард теңге көлемінде қаржы игерілмеуі мүмкін деген күдік бар дейді. Министрлер мен әкімдердің нұрлы жол бағдарламасы бойынша бюджет қаржысын игеруге қатысты есептерін тыңдай келе үкімет басы бұл істі шама келгенше аяғына дейін жеткізуді жіті тапсырды. Сол себептен сіздердің бар күш-жігерлеріңізді осы бөлінген қаржыларды дер кезінде игеріп және түсімдерді кірістерді ұлғайтуға жұмыс жасауларыңызды сұраймыз. Премьер-министр 2016 жылдың 11 айында жалпы ішкі өнімнің өсімін 0,8%-ды құрағанын айта келіп, жылды 1%-дық өсіммен аяқтаймыз деген үмітін де жасырмады. Әрине, егер қаржыны игеруде қалыс қалып отырған өңірлер мен министрліктер жұмысын жандандырса, өнеркәсіп өндірісі жұмысын күшейтсе, ол да мүмкін. Сондай-ақ инфляцияны бекітілген 6-8% деңгейінде ұстау керектігін тағы бір ескертті. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы табиғи газды 1,5 есе артық қолданып отыр. Бұл қатты аяз кезінде болған қалыпты жағдай. Еске сала кетсек, өткен жұмада сынап бағанасы 30 градустан төмен суықтықты көрсетіп, қыс нағыз қаһарына мінген еді. Алайда жайық жылу қуат мекемесі мамандарының айтуынша, мекемеде қуат күшін арттыруға жететіндей қор бар. Қуанар Мұсағалиева жалғастырып береді. Сақылдаған сары аязға Оралдағы 6-шы шағын аудандағы жылу жүйелері шыдамай қалды. Бұл жерде таяуда апат болып, оның салдарынан ондаған отбасы жылусыз қалды. Бүгінде апат көзі жойылып, ақаулар қалпына келіпті. Ал жайық жылу қуат акционерлік қоғамы штаттық тәртіппен жұмыс істеуде. Сыртқы температураның артуына байланысты біз табиғи газды қолдану мөлшерінде арттырып отырмыз. Оралдағы 5 энергиялық қазандықтардың тек 3-ші ғана жұмыс істеп жатыр. Ал 6 су жылытқыш қазандықтың 3-ші іске қосулы. Құрал жабдықтардың қоры жетерлік. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы қызметкерлерінің сөзіне сүйенсек, олардың жұмысына тұтынушылардың қарызы әсер етеді екен. Ал Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы болса, тұтынған газ үшін алдын ала төлем талап етіп отыр. Бірақ олар қарыздары шаш етектен болған тұтынушыларды жылудан айыруға да қауқарлары жетпейді. Бұл қиындықтың ең заңды шешімі әзірше сотқа шағымдану.
На сегодняшний день 800 миллионов мы должны завести. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамдығына 800 миллион қарызбыз. Бірақ медиативті келісімнің нәтижесінде жыл соңына дейін 71 миллион тенге төлеуіміз қажет. Өндірістік мекемелер бізге 9 миллион тенге шамасында қарыз, ал халық 497 миллион тенге төлеуі қажет. Суық күндері көгілдір отынды еселеп пайдалану коммуналдықтар үшін қалыпты жайт. Десе де қарыздың үстіне қарыз жамау олар үшін тиімді емес екендігі анық. Панар Мұсағалиева, Айболат Жағыппар, Александр Грабаров, ТДК 42 тілернасы. Қала тұрғындарының қауіпсіздігі басты назарда дейді полиция қызметкерлері. Шаһар көшелерінде жыл сана бейнебақылау қондырғыларының саны артып келеді. Бұл өз кезегінде қоғамдық жерде орын алған құқық бұзушылықтың лезде ашылуына ықпал етіп отырған көрінеді. Бейнебақылау қондырғыларымен қала көшелерін қамтамасыз ету мәселесі туралы Ажар Хамитова біліп қайтты. Сюжетке кезек берейік. Бейнебақылау қондырғылары жыл санап артып келеді. Өткен жылы көше бойы жолдардың қиылысында орналасқан бейнебақылау құрылғылары 70-тен асып жығылса, қазіргі таңда олардың саны 83-ке жетіпті. Аталған қондырғылардың көмегімен қоғамдық орында орын алған заң бұзушылық фактілерінің жедел түрде ашылу көрсеткіші жақсарған көрінеді. Атап айтсақ, ағымдағы жылы 78%-ға дейін қылмыстар ашылған көрінеді. Бүгінгі таңда қазіргі мына жедел басқарма орталығында 83 бейнебақылау жұмыс істеп тұр. Оның 11-і биылғы жылы қолдануға берілген. Бұлардың бәрі деген мына бізде деген центр оперативного управления жедел басқарма орталығында шығарылған, мұнан басқарылып қадағаланып отырады. Биыл қойылған камерамен қосқанда бұрын 72 камера жұмыс істеп тұрса, қазіргі таңда 83 камера жұмыс істеп тұр. Енді жылдың аяғына дейін біздерде тағы да 23 бейнебақылауды қоюды жоспарлап отырмыз. Шаһарымыздың бейнебақылау қондырғыларымен толықтай қамтылуына қатысты атқарылып жатырған жұмыстарды қала тұрғындары да қолдап отыр. Қазіргі жағдайда керек. Неге десеңіз, жаңағы айттық қой біз, жолтай уровень. Вот сондай жолтай уровень болып жатқанда бұл тәртіп керек. Тәртіпке көну керек қой. Керек, оның ешқандай зияны жоқ. Пайдасы оның сату деген. Неше түрлі жағдайлар болады, сондайларға байланысты да болған жақсы. Мен қажет деп ойлаймын. Себебі көшелерде мысалы әртүрлі қылмыстар болуы мүмкін. Әсіресе мысалы банкоматтардың тұстарында сондай жағдайларда мысалы керек деп ойлаймын. Көшелерде де керек, үйдің тұстарында да, балабақшада. Қауіпсіздік мәселесіне келгенде әрбір тұрғынның пікірі мен құзырлы мекеменің атқарылып жатқан іс-қимылдары үйлесім тапты. Ендігі кезекте жаңа қондырғылардың көбеюі мен заң бұзушылық фактілерінің азаюына ықпал етеді деп сенейік. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстан Республикасын қорғау оның әрбір азаматының қасиетті парызы. Ата заңымызда осылай деп жазылған. Жастайынан әскери өмірге бейімделіп, әскери әдіс тәсілдермен оқу-жаттығуларды үйреніп жүрген Арыстан әскери лицейінің курсанттары осы апта қысқы демалыстарына облысымызға оралды. Бүгін шаһарымыздағы Достық үйі ғимаратында ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы мейрамының құрметіне қалалық қорғаныс істері және 55-17 әскери бөлім мамандары лицей курсанттарымен арнайы кездесу өткізген болатын. Толығырақ тілші материалында. Еліміздегі жасөспірімдерді жастайынан әскери әдіс тәсілдерді үйренуге баулып, отан қорғауда анық бойларына дарытатын Арыстан мамандандырылған лицейі еліміздегі ғана емес, күллі тайымды аумағындағы бірегей әскери оқу орны. Ал аталмыш оқу орнына қабылдануға әр баланың ынтасы болғанмен, оған түсу үшін білімі мен оқу үлгерімі және денсаулығы да талапқа сай болған жөн. Алматы облысы Талғар ауданында Бесқайнар ауылында оқып жатырмын. Ол жерде Арыстан деген мамандандырылған лицей бар. Ол лицей әскери адам болуға тәрбиелейді. Оның түсу үшін оған физика-математика сабақтарын тапсырып, соны өту керек. Қиыншылықтар сабақтар өзінің бағдарламасымен жүргізіледі. Бұл сабақтар өте қиын. Басқа мектептерге қарағанда ол бірінші рет қиын болады. Бірақ оны үйренген кейін ол жеңілдік саған
бәрі жеңілтеді. Лицейда 3 жыл бойына курсанттар әскери өмірді тиісті деңгейде меңгеріп, толықтай дайындалады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы мейрамын арнап, курсанттармен арнайы кездесу ұйымдастырған қорғаныс істер бөлімінің мамандары шараға жиналған оқушыларға әскери оқу орнының қысқаша тыныс тіршілігінде таныстырды. Біздің өскелең ұрпақты әскери патриоттық тұрғыда тәрбиелеу Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің мәртебесін арттыру мақсатында осы мектептің түлектерін, мектеп оқушыларын қазіргі таңнан бастап әскери өмірге баулу Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен құрылған Арыстан мамандарға лицейге 8-9 сыныптарды оқушыларын тарту көптеп. Қазір таңда осы жұмыстар бастап жүргізіліп жатыр. Кездесу барысында курсанттармен сұрақ жауап алысқан оқушылардың әскери оқу орнына деген ынталары мен қызығушылықтары оянып, бірқатар лицейге түсуге дайындалатындықтарын да баяндады. Жандос Хамза, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК ТВ телеарнасы. Орал қаласының бүлдіршіндері жаңа жылдық мерейтойды тойлауды бастап кетті. Салтанат сарайында ұйымдастырылған әкім шыршасына көп балалы отбасылы тәрбиеленіп жатқан оқушылардан өзге мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерде көзайым болды. Қала әкімінің шыршасы жөнінде толығырақ арна тілшісі тарқатып берсін. Жаңа жылдық шырша. Салтанат сарайында қала әкімінің шырша мерекесі ұйымдастырылды. Мерекелік кеште мүмкіндігі шектеулі балалармен қатар әлеуметтік тұрмысы төмен жанұяда тәрбиеленіп жатқан оқушылар да көзайым болды. Жаңа жыл шыршасы ол қала әкімшілігінің тарапынан, қала әкімінің атынан өткізіліп отыр. Бүгінгі шараға 400 мүмкіндігі шектеулі балалар қатысып отыр, және де тағы да 120 мүмкіндігі шектеулі бала, және де 120 отбасы жағдайы төмен отбасынан шыққан балалар бүгінгі жаңа жылдық шыршаға қатысуда. Мерекелік кеште көптеген өнерпаздар да өз өнерін дүйім жұртқа паш етті. Жаңа жылдық шыршаның басты кейіпкерлері Аяз Ата мен Ақшақар, және ертегі кейіпкерлері бүгінгі кештің көркін келтіре түскендей. Күнге қарап қолымды бірі күштеп соғайын, қарап тұрған көршіме мен қолымды былғайын, жылы-жылы жүзбемен жүрегімді сыйлайын, жылы-жылы жүзбемен маңдайынан сипайын, үсті қала қанымен қолды бер қыстайын, амандасып өзіме құшақтасып алайын. Мен осында келгеніме қуаныштымын, бәріне денсаулық тілеймін, жаңа жылдың келе жатқан жақсы. Онда керемет киімдер киеміз. Жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылдық шыршаны жаңа жылдық сыйлықсыз елестету мүмкін емес. Қала әкімінің шыршасына қатысқан бүлдіршіндердің барлығына бірдей сыйлық табысталды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермендер, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Ендеше арнамызбен бірге болыңыздар. Ресейдің Түркиядағы елшісін белгісіз біреу атып өлтірді. Түркия астанасы Анкарада Ресейдің Түркиядағы елшісі Андрей Карловқа қарулы шабуыл жасалды. Елші Гювен ауруханасына жедел жеткізілгенімен оны аман алып қалу мүмкін болмады. Мәліметтерге қарағанда оқиға Анкара қаласындағы Ресей түріктер көзімен атты фотокөрменің ашылу салтанатында болған. Тағы 3 адам жарақат алды деген дерек бар. Алайда кімнің не мақсатпен оқ атқаны әзірге белгісіз. Ресейдің Анкарадағы елшілігі осы оқиғаға қатысты әлі ресми мәлімдеме жасады. Оқиға орнына Түркия ішкі істер министрі Сулейман Сойлу келіп жетті. Соңғы ақпаратқа сүйенсек, қылмыскердің көзі жойылған. Қазір оның жеке басы анықталып жатыр. Америкалықтар Қазақстаннан 6000 бала асырап алған. Шетел азаматтары асырап алған балалардың жағдайын жыл сайын тексеріп тұруға консулдардың уақыты жетпейтін көрінеді. Мәселен, Ақшта 6000 қазақ баласы бар. Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов Ақштағы 1-2 консулдың әр балаға барып тұруға мүмкіндігі жоғын мойындады. Сондықтан министрлік қандастарымыздың халі жөнінде мәлімет беріп отыратын сондағы агенттіктер есебіне сенуге мәжбүр. Ал Ақшта қазақстандық 2 баланы ерлі-зайыпты ұзақ уақыт қамауда ұстап, зорлық көрсеткеннен кейін бала беруге тыйым салынған. Алпауыт елден 6000 бала жайында ақпарат алуда қиын болып тұр. Сондықтан министрлік балалар туралы толық ақпарат қолға тимейінше Ақшқа бала бермейміз деп отыр. Ал 5 жыл бұрын дәл осы елде жоғалған бала туралы сұраған журналистерге министр қатқыл жауап қатты. Шыны керек, бұл жайттың мән-жайы менің есімде жоқ. Мыңдаған фактыны білу мүмкін емес. Кім қашан қайда қателессем жағымсыз болар анық. Сондықтан Америка бойынша да, Грузия бойынша да тексереміз, дейді сыртқы істер министрі.
Түркияда оққа ұшырап қаза болған Ресей елшісі Андрей Карловтың өлімі екі елдің арасында шиеленісті ушықтырып жіберу әбден мүмкін. Сондықтан Қазақстан Түркия мен Ресейді оқ соқыға орай салқын қандылық танытуға шақырады. Бұл жайында бүгін үкімет отырысынан соң журналистерге берген сұхбатында еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Ержан Ашықбаев айтты. Өздеріңізге мәлім, Ресей елшісі 19 желтоқсан күні Анкарада Ресей Калининградтан Камчаткаға дейін атты көрменің ашылуында сөз сөйлеу барысында атып өлтірілді. Андрей Карлов Түркиядағы елшілік қызметіне 2013 жылдың 12 маусымында кіріскен еді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Ресей президенті Владимир Путинге Түркиядағы елшісінің қазасына байланысты көңіл айтты. Сондай-ақ сыртқы істер министрлігі шетелдегі қазақстандықтарды қауіпсіздік шарасын сақтануға шақырады. Сыртқы істер министрінің орынбасары Ержан Ашықбаев кісі көп жиналған жерлерге бармаған жөн дейді. Осы қанды оқиғадан соң қазақстандық елшілердің қауіпсіздігі күшейтілмек. Шетелдегі елшіліктер ұлттық қауіпсіздік қызметінің құзыретіне алынуы мүмкін. Кешегі болған оқыс жағдай екі жақты қатынастарға тигізетін теріс әсері де болуы мүмкін, бірақ біз екі тарапты да салқынқандылыққа шақырамыз. Екі тараптың да бұл жағдайға байланысты позицияларын келіссөздер арқылы бір-бірін түсінуге шақырамыз. Біздің дипломаттарымыз шетелдегі жұмысты жүрген дипломаттарымыздың қауіпсіздігі бірінші орында тұр, тиісті тапсырмалар берілді. Тек Түркияда ғана емес, Еуропа елдерінде, Азия елдерінде де болып жатқан террористік актілерге қарсы тиісті шаралар қолданды. 2015 жылдан бастап омыртқасына екі бірдей ота жасатып үлгерген Халина Прокопенко есімді Деркөл ауылының тұрғыны мемлекет тарапынан көрсетілетін жәрдемақыға мұқтажбын деп қарыз айтты. Кейіпкердің сөзіне сенсек, тікелмен тұрып жұмыс жасамақ түгілі жүріп тұруының өзі мұң дейді ол. Аталған мәселе турасында толығырақ арна тілшісінің репортажында. 32 жасар Алина Прокопенко 2015 жылы денсаулығы сыр берген. Осы уақытқа дейін омыртқасына екі бірдей ота жасатқан Алина қазіргі таңда еңбекке жарамсыз болып отыр. Бүгінде оның мақсаты тиесілі жәрдемақыға қол жеткізу. Мен 2015 жылдың 5 қаңтарынан бастап ауырдым. Маған тіпті екі бірдей ота жасалды. Омыртқамда асихондроз дерті бір жылдан бері емхананың табалдырғын тоздырудамын. Мен ел қатарлы жұмыс жасай алмаймын. Орта арнаулы мектептен кейін ешбір жерде білім алмадым. Маған сырқатыма байланысты мүгедектікпен арнайы жәрдемақы керек. Мені бақылап жүрген дәрігерім осыдан бір жыл бұрын сіздің диагнозыңызбен зейнетақы тағайындауға болатын еді, ал қазір заң өзгерді дейді. Оқиғаның мән-жайын анықтамақ оймен кейіпкеріміздің тұрғылықты мекенжайы бойынша қаралатын нөмір 23-ші емханаға хабарласқан едік. Алайда Алинаның денсаулығын бақылауда ұстайтын дәрігер қандай да бір ақпар беруден үзілді кесілді бас тартты. Алина секілді жандар қаламызда аз емес. Олардың назарына мемлекет тағайындайтын жәрдемақы жөнінде құзырлы мекеме ата заңымызда жазылған қағидаларды алға тартты. Ауруларды емдеу, диагностикалық зерттеуден өткізу, оңалту бағдарламаларын өткізудің бәрі жергілікті емдеу мекемелерінің құзырында. Сол 4 айға дейін емдеп, диагностикалық зерттеулерден өткізгеннен кейін, егер де өмір сүру қабілеті шектелген болса, 088-ші жолдама толтырылады. Ал жұмыспен қамту орталығының мамандары денсаулығы толыққанды қалпына келмеген азаматтарға жеңілдетілген жұмыс түрін ұсынып отыр. Қазіргі таңда 800-ден астам қала тұрғыны жұмыссыз болып тіркелді. Ол жұмыссыздықтың 0,6%-ын құрап отыр. Бүгінгі күні 1000-нан астам жұмыс орны бар. Ағымдағы жылы жұмыспен қамту орталығына 7000-дай адам жұмыс сұрап жолықты. Біздің мекемеміз бүгінгі күні жұмыспен қамту жол картасы 20-20 мемлекеттік бағдарламасының 3-ші бағыты аясында жұмыстанып жатырмыз. Жеңілдетілген жұмыс сұраған азаматтарға іс қағазын жүргізу немесе курьер жұмысын ұсыналамыз. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей, істеймін деушілерге екі қолға бір күрек табылар анық, тек ниет болса болғаны. Тіпті жергілікті билік өкілдері де ықпалдасуға дайын. Ендеше желкеге мінген жалқаулықтың жеңуіне жол бермеген абзал. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Уралдық кейуана 92 жасар Жумабеке Ирғалиеваның баспанасы жөнделді. Ол баспанаға Жумабеке апай Ұлы Отан соғысының қатысушылары мен мүгедектеріне теңестірілген адам ретінде ие болған. Бірақ 2 жыл бұрын алған пәтері өте суық болған екен. Баспанадағы температура 6 градустан аспайтын еді. Салдарынан кейуана тіпті көршілерде түнеуге мәжбүр болған. Біздің телеарнадағы сюжеттен соң қала басшылығы да бұл мәселеге назар аударып, баспананың жылту жұмыстарын өз қолына алды. Үйдің жылуын беріп, ремонт жасап, жақсы етті. Рахметімді айтам, басқа не айтам енді. Енді асына мұнай қарасын менің пенсиямды. Қазір ұлғот жоқ маған, почему так? Орал шахары белден келетін қалын қардың астында қалды. Коммуналдықтар көшелерді кеше түскен қардан тазартып үлгермей жатқанда жаңасы еселеп жауып жатыр. Жұмысшылар болса, аяз бен боранға қарамасан қарқынды түрде жұмыс жасап жатыр. Оралда соңғы 2 жұмада орта айлық нормаға тең қар түскен. Коммуналдықтар арнайы жасақталған кестемен жұмыс жасайды. Күртік қардан алдымен жол өтпелер, орталық магистральдар мен қоғамдық көлік қатынайтын жолдар тазаланады. Бүгінде көлік қызметі басқа мекемелердің көліктерінде жұмылдыруда. Бүгінгі таңда 70 мыңға жуық текше метр қар шығарылды. Күніне қала бойынша 100 бірліктей техника жұмыс жасайды. Оңғасында 300-350 адам жұмысқа шығады. Коммуналдық қызмет мамандары кәсіпкерлерді өздеріне қарасты бизнес нысандарын өз күштермен тазартуға шақырады. Бұл тәртіп бұзушылық үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Бұл көліктерін тұраққа дұрыс қоймаған жүргізушілерге де қатысты. Биыл қар өте көп. 2 ауысымда жұмыс жасап жатырмыз. Оның үстіне аяз тағы бар. Айта кетелік, алдағы уақытта боран мен жапалақтап жауған қар толастамақ емес. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Оралдағы жаңа жылдық шырша қала орталығында орнатылмайды екен. Бұл туралы қалалық мәдени және тілдерді дамыту бөлімі мамандары мәлімдеді. Жаңа жылдың басты сәніне айналар шыршаның монтаж жұмыстары жаңа алаңда басталып кетіпті. Десек те Абай алаңы да босап қалмайды. Ол жерде шағындау болғанмен кереметтей шырша бой түземек. Монтаждау істері жайық жарығы жауапкершіліктеулі серіктестігі қызметкерлерінің мойнына жүктелген. Абай алаңында 15 метрлік шырша орнатылмақ. Жаңа алаңда орнатылатын ең биік шырша жанында мұз алаңы құйылыпты. Бұл жерде қала тұрғындары мен қонақтары әуезді ән аясында конькимен сырғанауға мүмкіндік алмақ. Айта кетелік, жаңа жылдық безендіру жұмыстарына 7 миллионнан астам қаражат бөлініпті. Басты мерекелік карнавал 31 желтоқсанда кешкі сағат 8-де асқан салтанатпен өтетін болады. Новые елки будут установлены. 24 метрлік жаңа шырша 7-ші шағын ауданда орнатылады. Абай алаңында мәдениет және демалыс саябағында 15 метрлік шырша жасақталады деп жоспарланып жатыр. Оралда дәстүрлі гранд-бал өтті. 120 жас 60-шып салтанат сарайында өнер көрсетіп, осылайша көзі нашар көретін балалар мектеп-интернатының оқушыларына көмек көрсетті. Қайырымдылық шарасына қазақ эстрадасының жарқын жұлдыздары да қатысқан болды. Кең ауқымды жобаның биылғы ерекшелігі, ерекше күтімді қажет ететін бүлдіршіндер өздерінің сүйікті жұлдыздарымен бірлесе өнер көрсетуі болды. Толығырақ арна тілшісі баяндайды. Смокинг киінген бозбалалар мен аппақ көйлекті бойжеткендер. 120 дебютант салтанат сарайында әнмен тербеліп, бимен шалқуда. Биыл екінші рет өткізіліп тұрған салтанатты гранд-бал қайырымдылық ниетін ту етеді. Жастардың бұл ниеттерін қазақ эстрада жұлдыздары да қолдап, театр және кино актері Асылхан Төлепов, ерекше дауыс иесі Димаш Құдайбергенов пен әнші Бейбет Қошқалиев арнайы ақжайыққа ат басын бұрыпты. Бұл ең басты шараның басты мақсаты біздің тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналып отыр. Бұл гранд-бал екінші рет өтіп жатыр. Бұған дейін енді мен де басқа қалаларда өткенде жаңағы жүргізуші болдым. Бұл да өзімнің қалауым, өзімнің еркім. Қандай да болса бір қайымдылық болса соған да қол үшін кейде адамдар соза алмай жатыр. Менің де бір кішкентай де болса үлесім болсын деген бір ниетпен қатысып отырмыз. Енді мен ойлаймын, бұл бұндай шаралар, бұндай балдар, қайымдылық балдар өте жиі-жиі ұйымдастырылу керек деп. Бұл жерге біреудің қалтасына түсуді ойламай, яғни керісінше балаларға жаңағыдай көмек көрсету аясында істейтін болса, бұл енді нұр үстіне нұр болады. Кастинг арқылы іріктеліп, гранд-балға қатысу мүмкіндігіне ие болған жастарды еліміздің ең беделді балетмейстерлерінің бірі Қарлығаш Қадырбек қызы мен Досжан Табылды арнайы дайындапты.
бойы шеберліктерін шыңдаған жастар Баланезе, Паванна, Веналық вайс өнермен көрерменді тәнтетіп, Шәмші Қалдаяқтың қуаныш вайсіне де би биледі. 120 дебютантты дайындадық. 120 дебютанттарын өнерін бұрын тамашалайтын бастыр. Олар балда барлық бал, ЮНЕСКО-ның бекіткен балдың негізі бойынша керемет билерді билейтін болады. Қазақстан облысындағы ең ауқымды жобалардың бірі, ол екінші гранд бал, қайырымдылық қоры. Әрине біз бәріміз өте қуаныштымыз. Осылай біз бір ай уақыт дайындалған болатынбыз. Салтанатты шара соңында гранд балдың ханзадасы мен ханшайымы анықталып, сый-сияпаттар табыс етілді. Қонар Мұсағалиева, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Допты хоккейден бүкіл ресейлік ойындар арасында жергілікті Ақжайық командасы Орынборлық Локомотивпен кездесті. Бұл Ақжайықтың осы маусымдағы соңғы ойындарының бірі еді. Көршілес мемлекетте өткен маңызды ойынға біздің арна тілшілері де арнай куә болып қайтты. Ендеше сюжетке зер салайық. Қазақстандық команда үшін 1990-ның 17-сі күні өткен ең алғашқы ойынның маңызы өте зор еді. Ақжайық командасының 17 рухтары ойынның басынан ақ сезіле бастады. Ал жерлестерін қолдауға Оралдан Орынборға аттерлетіп келген жанкүйерлер аязға қарамастан шын ықылас ниеттерін білдіріп жатты. Мы вот приехали в Оренбург на выезд. Жерлестерімізге қолдау білдіруге Оралдан арнайы келдік. Біздің командаға жанкүйерлердің қолдауы ауадай қажет. Ойын басында алаң иелері белсенді шабуылдағанымен кейін біздің Ақжайық тізгінді өз қолдарына алып, бірінші тайм Оралдық команданың пайдасына 1-2 болып аяқталды. Я поздравляю, я команду знаю давно. Бұл команданы сонау 60-шы жылдардан бері білемін. Ойынға жиі-жиі келіп тұрады. Ең лайықты команда деп білемін. Үнемі әділ ойнай. Екінші таймда Ақжайық орнықты шабуылдарға көшіп, 5 минуттан соң ақ 2 голды салып үлгірді. Алайда кейіннен Орынборлық Локомотивте есепті теңестіре алды. Қызу тартыстан соң Оралдық команда капитаны Максим Утебалиев ойынның аяқталуына сәл ақ қалған кезде жерлестерімізге жеңіс сыйлады. Да, начали немножко вяло. Біраз голдарды жіберіп алдық. Басынан ақ шабуыл жасауымыз керек еді. Бірақ әйтеуір жеңдік. Өте қуаныштымын. Шексіз қолдау көрсеткен жанкүйерлерге ризамын. Көп рахмет. Ойын соңында команда бапкері Владимир Кожевников матчты қорытындылап, Оралдық Ақжайықтың алдыңғы мақсат міндеттерін айқындады. Қуанар Мұсағалиева, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Үстіміздегі айдың 20-сынан 21-іне қараған түні өңірімізде қатты үскірік аяз күтіледі. Қазгидромет мамандарының болжамынша ауа температурасы 25-30 градусқа дейін төмендеп, облысымыздың кей жерлерінде жел күшеймек. Сондықтан мамандар облыс тұрғындарына алыс сапарларға шықпауды және сақтық шараларын сақтауды ескертеді. Сонымен қоса 90-ның 21-ші жұлдызында қар жауып, жел күшейіп, жаяу бұрқасын соқпақ. Ертен күндіз аздаған қар жауады, кежерліде бұрқасын, желдің жылдамдығы кежерде 20 метр секундке дейін күшейеді. Ауа температурасы 10-15 градус аяз. 22-ші желтоқсанда түнде және күндіз ауа температурасы 10-15, кежерліде 18 градус аяз күтіледі. 23-ші желтоқсанда қараған түні ауа температурасы 25-30 градус аязға дейін төмендейді. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірмен дағайын айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше аман сау болайық. Назарларыңызға 90 айының 21-не арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында қар жауады, күндіз 17, түнде 27 градус суық. Ақтауда күндіз 0 градус, түнде минус 2 қар жауады. Ақтөбеде көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 4, түнде 12 градус 0-ден төмен. Атырауда қар жауады, күндіз 1, түнде 5 градус аяз. Көкшетауда қар жауады, күндіз 16, түнде 29 градус суық. Қостанайда қар күтіледі, сынап бағанасы күндіз 22, түнде 33 градус аязды көрсетеді. Қызылордада қар күтіледі, күндіз 2 градус жылы, түнде минус 4. Павлодарда қар жауады, күндіз 5, түнде 26 градус 0-ден төмен. Петропавлда қар күтіледі, күндіз минус 30, түнде минус 38 градус.
Талдықорғанда күн бұлтты, күндіз 2-түнде 8 градус 0-ден төмен. Таразда қар жауады, күндіз 1 градус 0-ден жоғары, түнде минус 7. Өскеменде көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 7-түнде 9 градус аяз. Қарағандыда қар жауады, күндіз 8-түнде 9 градус суық. Шымкентте күн құбылмалы, күндіз 5 градус 0-ден жоғары, түнде минус 4. Алматыда күн жауын шашынды, күндіз 4, түнде 3 градус 0-ден төмен. Елордасы Астанада қар жауады, ауа температурасы күндіз 6, түнде 20 градус аязды көрсетеді.